Аға, енді деген ол бір сөзіңізде Қабанбай батырдың басына барып, құлпытас қой өріп деп айтып кеттіңіз. Иә. Yeah. Мен осы жерде айтып кеттім деп тұр жаңағы деген кезінде деген таңыр қалау деп аштықта екеуміз ғой енді барып деген Түркістанға барып Қытай қазақтарына қиналып жатқан екен соған құран бағыштап құрбандық шалып келдік оның бәрі таңыр қалауыменен болды. Иә. Yeah. Яғни қарапайым халықтың садақасымен осы жаңа жаңалықта Абылайхан бабамыздың жаңағы керуендік барғаны соның бәрі шығыны жаңағы тәңір қалауымен болды. Мен қазір өзімше отчет бергім келіп кетіп тұр. Қазір уақытта 147 мың счетта бар. Абылайхан тасында тасын 95 мың жаңағы құрбандық шалу 430 мың бензин ішін жаңағы цемент ішін құрметті көрермен сіздің садақаның арқаңызда болды. Мында бір рахмет. Бұл енді бұл қылай, оны енді садақаға есеп беру міндетті емес, ол болмайды. Өйткені қазіргі мынау ата жол қорын ашып қойдық. Бір тәңір қалауы қылып, екінші қосымша асып қойдық. Тәңір қалауы қорына салғандар ол сұраусыз. Салдың ба? Сен өзің не оны қайдан қалай неғат? Сен оны Құдай бақылап тұр да. Сол сияқты ата жол қорына салғанның оның міндетті түрде Құдай есебін беріп отыр. Сен түсіңе салдың ба? Сен оны соны тоқ бергенге маған қабырлаудың қажеті жоқ та. Өйткені ол түсіңе әруақтар арқылы жауап беріліп отыр. Сол сияқты енді сен оны түсіңді бекіттің. Сол сияқты сен енді басқа да бір енді қатым Құранды оқытып жатсың. Ол да құпия. Оның бәрін жариялаудың қажеті жоқ та. Оған міндетті түрде талайына қазір біреуінің айтып жағдайым жақсарды дейді. Бірақ көбісі не істейді? Осындай шамалы қатым Құран оқытып, жағдай дүние дұрыстады да ұмытып кетеді, жоғалады. Қазір тұрақты садақа беруші 965 адам бар екен. Сен яғни садақа ол қабыл садақалары қабыл болған соның 965 біздің әлеуметтік топты пайда болды. Оның өзі үлкен бір дәреже. Ерте-бірте біз ертең 9000-ға жетеміз. Сонда осы халықтың өзінің берген садақасын Құдайдың тазартып берген қаражаттар арқылы біз ертең мына Қабанбай батырдың басына біз міндетті түрде тас қоюымыз керек. Екі бұлақтың көзі бар деп тұр. Екі бұлақ бар деп бір емес екеу екен ол жерде бір тағы сол жерде бір әулиемен байланысты біреу Қабанбай батырмен байланысты Қабанбай батырдікі әлі толық ашылмаған ана әулиемен байланысты ашылып тұр екен ол жұмыс істеп тұр екен соған дейді тағы бір екі жігіт бұрын аян көрсетті мен аянмен көрсетті екі жігіт бұрыннан оны біледі екен екі жігіт сонда құпия сол барып жүр екен Қабанбай батырын біз қазір ашық деп жария салып жатырмыз ғой бірақ олар толық білмесе де бір күмән болған шығар бұлақ туралы біледі бірақ бұлақ туралы да біледі Қабанбай батырын сол жерде жатқанын да біледі өзі бұрыннан сол жерге зиратта барып жүр екен екі жігіт бар екен еркек бар осы қазақтың сол енді тұр ғой тектілер бар ғой қанша деген сол сияқты Абылай хан атаның да қазір соны білетіндер көбейді бұрыннан көріп жүрген енді хикмет мынандай болып отыр бұның бәрі Құдай хикметімен деді Германиядан қазақтың бір әйелі мынау осы ютубтен бейнежазып қып көріп жүр екен көріп жүрсе сөйтті соған түс көрсетті Абылай хан атаны тапқанын көрген ғой сөйтсе түсін көрсе мен Абылай хан атаны деп сона сол жақтан белгі беремін депті сол сонан дейді күні бойы сол білегім ауырып жүрді дейді ана кәдімгі дейді әркім әртүрлі белгі береді ғой сол білегім ол керемет дейді сонда ана ютубтен көрдім түсімде көрдім ол қалай сонда бейнеленіп тұр дейді да ол түсінбей тұр ғой белгі дегенді белгі деген сол әр нәрсенің признагі ғой айтқанда орысша айтқан кезде бар сигнал иә сигнал сол кел сондай белгіні қазір алып жатқандар қазақ халқында көп қой ертең осылардың бәрі амалы жоқ келеді мойындайды сол Абылай хан атаның басынан осы бұлағынан шипалады жазылады сөйте сөйте енді қазір біз дайын емес болған кешегі мына айтылған бәрі айтылып жатыр ғой бірақ дін туралы біздің жеріміздегі осы тазалық туралы әуленбейді бір сөз айтылған жоқ керісінше қарсы сөз айтылды да кеше мынау Қырымбекпен алып отырғанда сенімнің деді бұл жерде біз қазіргі мынау тұрған Түркістанға 200 теңгеден ана жерден 200 теңге осының бәрін алып тастау керек егер сен 200 теңгеден билет алып кірдің ба сен өнді сен театрға кірген сен ана жерге түкірсең де қақырсаң да өзің бұнда бұл жерде ондай болмау керек ол жерде рухани полиция тұру керек бұл жерде сенің ақшаң емес сенің мына ниетің сенің тазалығың болу керек сенің көжігетін паспортың сенің төлеуің сенің дәретін киімің болу керек бұл жерде сен жалаңбаста қалай қосылып жатыр қазір Түркістанның өзі былғанды анау тұрған қазан ластанды деп отыр. Қазан ластанды деген сөз үлкен бұл
қасірет қой ол енді. Ол ертең Түркістанға келетін қасірет. Енді соған Арыстан бабаның басын тазартыңдар деп отыр. Енді тазартуға қазір біз топ құрудың өзінде, мысалы айтқанда, еркектердің көбісі рухани әтек қазір. Мықтым деген еркектердің бәрі ана көріпкел бір қатындардың соңында жүрді. Ана мен мәйелім сияқты осы оны аржан, ой көрдің бе, мына керемет бәрін дүние туралы айтып берді, мен машинем мінетінді айтып берді, мен машинем бұзылатынын айтып берді, осында осы дүние жағымен деп тұрды. Ал рухани туралы қандай мықты әйел болсын, рухани туралы ол дерек келтіре алмайды. Ол жабық Алла тағала елшілерді тек еркектерден дайын тағайындадым деген Құранның үкімі бар. Сен рухани сенің дамуыңа әйел ешқашан да дерек алып бере алмайды. Сондықтан мынау адаспасын. Мына көп жағдайда мейлі қандай мықты аққу бола болсын, мен өзім ешқашан да рухани дамуымды әуелі аянмен көрем, астыртын ғана Құраннан сұрап бекітемін, я болмаса батада түседі астыртын. Астыртын түседі да санменен. Бір сөзіңізде қазақ ол деген әлемді жүзуші халық дедіңіз. Иә. Енді өзіңіздің жаңа аққу сұңқарларыңыз деңгейін биіктету үшін ел бишілерге сырқақ белгісін қойып шықсақ. Бұл келесі де қазаға. Осы Тоқаевтан қойылды, Тоқаевтан бастап, жаңа Қырғызстан Атамбаев қазіргі президент, Өзбекистан, Тәжікстан, Путинге шейін қойып шықса, көрермендерге де қызық болсын, және де өзіңіз биіктігін көрсетсін. Болады, бірақ енді бұл жерде бұны тағы әлсіздік қой, дайындық. Бұл жерде қалай болды? Мына ата жол алғаш басталған кезде біз керемет хикметтерге тап болдық та, кез келген адамды дерегін алуға болатын болды. Мен айтамын, Америкаға жеткен жоқпыз, мына Нигерияға дейін сырқат белгісін қойдық, Франция, олармен жұмыс істеп көрдік. Бірақ сол дәрежеге, сондай дәрежеге біздің қазір онан да менің әйелімнен әлдеқайда мықты тақуа, сөзде дұрыс, өзде дұрыс. Мен әйелмен қанша бірге жұмысқан дейін қарсыласа сөз айтып қалады да, ол ең қауіпті жағдай сол да. Ана бірге өмір сүргеннен кейін қанша болам, әйелің әйтеуір бір қарсы сөзді айтып қалады да, өзінің құрдасындай, баласындай көреді. Байын баласындай көреді, ол әйелдің заңдылық қой. Ал бірақ қазір сонда ешқандай қарсы сөз айтпайтын сондай тұрған кезде сол биікті меңгере алмай тұр да. Себебі неге? Бұл жерде біз қолдан мына қос білімді қауым мазхабшылар қана қарсылық өсіруге қалайда ата жолын жойға қызмет етеді де, мына әбіліс соның бәрін пайдаланды да қарсылық көбейді. Қарсылықтың күші артты. Бұрынғы кезде мысалы кез келген адамды қамшыға қойып, мысалы сенің осындай тақуалық ұстасаң болды, сен қамшылап кез келген тазартушы болатын да, қазір сен оған мүмкін емес та. Қарсылық көбейгеннен кейін мына ақпаратты неғылда сол тұрған жаңа Тоқаевтан бастап бұлардың бәрінде ана өрістерінде қарсылық көбейді. Яғни кіре алмайсың да, қалыңдады қарсыларым. Қазір оларға кіру сондықтан не, мен енді ол болады, енді көруге болады. Бірақ мен көп жағдайда сол енді мына аққуларым енді аяғын басып келе жатқан аққуларымды жоғалтып алмайын деп ондайларға көп сала бермеймін да. Бұл да бір атты баптаған сияқты да, зорықтырып алмайын деп. Сол мықты деген бір аққуларды көрдім, сондай бір қайта қайта сырқат белгісін алып анағанда мынағанда салынды, сол анау адам өзін өзін асып түсу керек та. Мына спорттағы бар ғой, через не могу дейді ғой. Соған сүйтенсі қолаған әлі келмеді да, көбісі сонан кейін менен қашады. Менен қашты, маған есеп бермеді ма, болды ол жеңіп қалғаны. Оған енді өзінің бір несін тауып алған, сосын мен енді қозғай беремін. Сондай мықты ақылдар бар. Қорытынды сөз мына, бірінші мына қазақ халқына қазір әркім өзінің бақ деген ұғымды сол қайдан пайда болады, неден пайда болады, осыны ойланған дұрыс та, әркім өзін мен бақыттымын ба деген. Сенің дүниеңде сенің мынау отырған сүлеймендей бай бола алмайсың мейлі. Назарбаевты қанша бай болғанмен де ол бақытсыз қазір. Ол сүлейменнен де артық байлық жинаған шығар енді, бірақ ол бақытсыз. Қазір отырған мынау жұртқа ақыл айтып елді түзеу керек, мына ділді біз деген мына таңбамен сақтаймыз деп отырғандардың бәрі, солар мен елгіде ана жерге барсам сұрақ қоярмын да, мына Қырымбек мырза, Тоқаев мырза, анау отырған Иса Қазбек мырзалар, сендер діл деген не екенін білесіңдер ме деп. Егер де діл дегенді білмей отырып, сен қалай сен ділді сен таңбамен түземін дейсің, осы бақытсыздық емес пе мінекей? Сен халықты сол бақытсыздыққа байлап нең бар? Әуелі не нәрседен бақыттың қалай пайда болатынын біліңіз. Сондықтан бақ қаяқта тұр? Бақ біздің қазір қана осы өсіріп жатқан қыздарымызда тұр. Соны өсіруші шешесінде тұр.
Бақ ұрпағымызда тұр біздің болашағымыз. Сондықтан болашағымызды ойлау үшін әуел біздің балаларымыз ертең кім болады, не болады, қалай болады. Сонда деп, бұны тек мынау біз ертең ғалым болады, ел білуші болады, саясаткер болады, білімді болады демес, біз сол қалай, біз қалай сол бақытты болады дегенді ойлауымыз керек те, қалай адам болады. Сондықтан ол сол қалай жан өсіреді, адам болады. Сондықтан біз қазіргі мына масхабтың рух, жан деген бір, иман мен сенім деген бір деген осы өтірік жалғандарынан босауымыз керек біз. Біз иманның не екенін білуіміз керек. Мына отырған имансыз деп атауға болмайды. Бүкіл Қытайда да кәпірлерде бәрінде де иман бар. Иман болмаса жердің беті баяғыда жоғалып кетеді да. Сол жердің беті бұл иманмен ғана неғып тұр. Сенім деген ол мына білімнен пайда болады. Сондықтан біз сенім ол иманның күзетшісі. Сондықтан біз ана иманды болу үшін, оның сеніміздің дұрыс бағытта болу үшін айналып келгенде біз мына ата бабаларымыз мынандай болған екен, біз ата бабалар мына жолында тапты, қазақ мынандай болған екен дегенді біз онан адасамыз. Әулиенбилеріміз кім, ата бабамыз қандай болғанынан белгі тұр, ол біздің әулиенбилеріміз, Алланың ардақтаған құлдары. Сондықтан мына Алла сендермен тілдеспейді дегенді бір ақ сөзбен айттым да, ал Алла естіртуші дегенді. Кез келген Алла сендерге әрқайсыңа жол жоба берушін. Құдайды есту үшін мына естуші сол ғана бақытты болады да. Сондықтан Құдайдың үнін есту үшін оны әуелі көре білу керек та. Біздің жан-жағымызда болып жатқан, бүкіл әлемде болып жатқан оқиғалар өңіңдер, міне Құдай не деп жатыр, солар неге бақытсыздыққа ұшырап жатыр. Біздің осы бақытты деп үлгі алған мемлекеттеріміз шынымен бақытты болма, соның ішіне үңіліп көріңдер. Неге олардың балдары бақытсыз, неге олар осындай ұрпақтарын өсіре алмай жатыр, өмірге ұрпақ келтіре алмай жатыр? Осының бәрі дүниеменен, таза тұрмыспенен, жеңіл тұрмыспен біз бақытты бола алмаймыз. Бақыттылық ол оны күреспен, қиындықпен келеді. Сондықтан сол қиындықты Алла тағала қалай салып болған? Осы өзіміздің бізге қиын, қазір дәретпен жүру қиын, бізге киім кию қиын, ата дәстүрін ұстау қиын, таза тамақ ұстау қиын, бізге тіптен дұрыс қазақша сөйлеудің өзі қиын. Міне осы тұрған бұл біздің соғысымыз енді. Біздің жоңғарымызда, біздің қалмағымызда, біздің Қытайымызда, біздің орысымызда осының бәрі қарсылықтарымыз сол өзімізде тұр да. Біз оны басқа жақтан іздемейік, сырттан. Орыс әркім өзінде тұр да. Әркім өзінің ішіндегі орысымен күресеміз да. Онда да оның ана жамандығымен. Әркім өзінің отбасында тұрған Қытаймен күресесін, нәсілдік белгілеріміз тұр міне осындай. Әркім өзінің бойында тұрған өзінің мына қазаққа жат қылықтармен күресе білсе, біз сонда ғана біз міне өзіміз бақыттылыққа, Құдайды бізге бақ береді, сол бақытты арқылы біз біреуді бақытты қылуға біз жұмылайық бірге. Аман болайық ағайындар. Бірақ қазіргі мынау ескеріп кететін, мына ел билік бәрі ауысады. Мынандай саясатпен кеше мынандай бірін бірін құрып мүңке бидің айтқан келіп жатыр, жаңағы басыңа бір пайдасы жоқ, күнде болатын жем болады деп жиналып алып құрайшын сөзбенен бақытсыздар отырып алып, ылғи мынау қазақтың әулилері сияқты бар отқаны айтып отырсыңдар. Онан ешқандай да қазақтың мына рухани өмір алға жылмайды. Біз қалай да рухани түрде біз оянбайынша, сенің экономикаңда, сенің басқаңда бәрі де ешқашанда бұл өз нәтижесін бермейді. Осыны білейік. Сондықтан ал біз рухани оянсақ, біз табиғатты өзгертеміз. Біздің ауа райымыз дұрысталмай, Алла тағала бізге жер көктен несібесін ашпай, ешқашанда қазақ бақытты бола алмайды. Біз қазақ ұлт болып өзін құра алмаймыз, азымыз ғана қаламыз. Сондықтан менің айтып жүргенім тек азымыз қалуы емес, біз көбейік, көп қазақ болайық, бақытты қазақ болайық, онда да жетелі саналы қазақ болайық.